Атырау облысы әкімі Серік Шапкеновтың төрағалығымен әкімдік ғимаратында жиын өтті. Онда аймақтағы су басу қаупі бар елді мекендердің дайындығы мәселесі қаралды. Облыстық әкімдікте өткен жиында Жайық өзені бассейнінің көктемгі су тасқынының максималды деңгейі нормадан 50-270 сантиметр аралығында көтерілуі мүмкін деген болжам айтылды. Бұл туралы Атырау облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Нұрлан Жаңабаев өз баяндамасында мәлім етті. Облыс әкімі Серік Шапкенов өңірде орналасқан 396 жоласты су өткізу құбырының бойына жиналған топырақ қалдығын толығымен тазалауды тапсырды. Сонымен қатар көктемгі су басу қаупі жоғары елді мекендердің халқына түсінік жұмыстарын жүргізу қажеттігін айтты. Қауіп бар өзендерге кезекшілік бүгіннен бастап ұйымдастырыңдар. Міндетті түрде кезекшілік болсын. Әр жағдай бойынша дер кезінде хабарлама төтенше жағдай департаменті мен менің орынбасарыма Қайрат Нұртаевқа тікелей беріп отырдым аудан әкімдері. Аудан әкімдері қауіп бар жерлердегі халықты хабарландыру керек. Облыс тарапынан барлық қажет көмектер беріледі. Алдын ала ескертіп, бірлесіп жұмыс атқару керек. Жиында көктемгі су тасқыны дайындығы бойынша бақылауды күшейту қажеттігі айтылды. Сондай-ақ облыс әкімі қосымша техника бірліктері мен құрал жабдық қорын әзірлеуді тапсырды. Руслан Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан.